Қазақстанда 3 жылда 401 мыңнан астам оқушы оқитын 842 мектеп салу жоспарланған. Яғни жайлы мектептер салу жобасы қолға алынды. Алайда жайлы мектептердің құрылысы қымбатқа түсіп жатыр. Құрылыс шығындары артқан. Бұл жайында Астанада өткен қоғамдық кеңесте белгілі болды. Жоба жетекшілерінің айтуынша, бұрын жобаға қатысқан құн салығы мен басқа да шығындар кірмеген. Сондықтан баға көтерілді. Санаулы күндерден соң жаңа оқу жылы басталады. Елімізде әлі де үш ауысымды мектептер оқушы орнының тапшылығы сезіліп отыр. Осы мәселені шешу үшін жайлы мектептер салу қолға алынғанды. Мектептер республикалық бюджет пен ұлттық қор есебінен салынып жатыр. 5,5 миллиард долларды құрайтын жайлы мектеп жобасы аясында бір оқушы орнының құны мектептің сыйымдылығына байланысты 3,16 миллионнан 8,13 миллион теңгеге дейін өзгереді. Осы жобаны ұсынған кезде бұл өте қымбат көрінді. Себебі кәдімгі мектептер бұдан бірнеше есе арзанға салынады. Сол кезде жоба жетекшілері мектептің құны инфляцияға қарамастан қымбаттамайды деп уәде бергенді. Енді оқу жылы басталар сәтте жайлы мектебіміз қазынаға салмақ салғалы тұр. Бір оқушы орны 5,5 миллион теңгеден 12,16 миллион теңгеге дейін артып отыр. Жоба жетекшілері болса, әу баста қосымша құн салығы мен басқа да шығындар есептелмеген дегенді алға тартады. Бұл жоба алғашында осынша ақша не себептен құны көтерілді деген сұрақ барлығының көкейінде, бірақ айтатыным, бұл жобаның әр оқушыларға арналған құнын жасақтау кезіндегі мынау қосалқы құнды НДС-ті саналмаған, одан кейін де ішкі мектептің ішіндегі жаңа сіз айтып отқан БМК дейміз, ТП дегендер бар, ішкі екейлер саналмаған, одан кейін ішкі инженерлік құбырлар, скважина, септик, тепловый пункт, БМК дейді жаңа айтып отқан, олар есепке кірмеген болған. Одан кейінгі, үшіншісі абаттандыру, ол да кірмеген. Сол себептен де осылардың бәрін қосқан уақытта әрине ол өзінің құнын арттырды. Бұл жерде бұл жобаны ұлғайту емес, бұл енді шын айтса нақтылы дұрыс кезінде саналмаған. Депутаттар бұған дейін жайлы мектепті салуды қолға алған Самұрық Қазына Констракшнды ортадағы артық делдал деген болатын. Мектептердің қымбатқа түсуіне сол себеп болды деген күдік бар. Оператор ретінде білім министрлігі бақыласа болатын еді, бірақ ведомствода олар құрылысшы емес және жобаны кәсіби мамандар басқаруы тиіс деп мәлімдеді. Ал қымбат мектептер тіпті бином мектептерінен де жақсы дейді жоба жетекшілері. Өйткені жайлы мектептерде оқушылардың жасына байланысты бірнеше спорт залы қарастырылған. Сондай-ақ балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін бейнебақылау, дыбысты хабарлау, есіктерді автоматты бұғаттау жүйелерін орнату көзделген. Ал ерекше білім беруді қажет ететін балалар үшін жағдайлар жасалады. Сонымен қатар оқушыларға ыңғайлы болу үшін оқу құралдары мен ауыспалы киімдерді сақтайтын жеке шкафтар орнатылады. Жоба жетекшілері жобаның бұдан да қымбат болуына жол бермедік деп отыр. Егер қаражат уақытылы түсіп отса, жаңағы айтылған мына 39-ымыз, оның 11-і осы тамыз айында, қалған 28 қыркүйегінде шығып отса, біз 24-інде тапсыра аламыз. Яғни қалады тек қана 20 мектеп. 208-де сонда 188 мектеп, бұл енді ең жоғарғы межеміз. Ал ең кемі 164-те отырмыз. Оған мүмкіншіліктеріміз бар. Барлық мәселелер бүгінгі таңда артта. Бұдан бұрын хабарланғандай, жайлы мектеп жобасы бойынша Қазақстанда 3 жылда 401 мыңнан астам оқушы оқитын 842 мектеп салу жоспарлануда. Жобаның арқасында 3-ші ауысымды толығымен алып тастап, оқушы орындарының тапшылығын еңсеруге болады. Қазірдің өзінде ол шамамен 225 мыңды құрайды. Жаңа үлгідегі мектептер 2025 жылдың соңына дейін қалаларда ғана емес, еліміздің барлық өңірлеріндегі ең шалғай елді мекендерінде де салынбақшы. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.